Армысыздар достар, сіздерді түркі халқының жаңа жылымен шын жүректен құттықтаймын. Назарларыңызға көпшіліктеріңіздің сұрауларыңыз бойынша болгарлық көріпкел Ванганың әрбір жұлдызнама белгілеріне айтып кеткен болжамдарын ұсынғалы отырмын. Көріпкелдердің жұлдызнама белгілеріне арналған болжамдары өмірдің күтпеген жерден орын алатын өзгерістеріне дайын болуға көмектеседі. Аты әлемге әйгілі Ванга тірі кезінде көптеген болжамдар жасап кеткенін өздеріңізде жақсы білесіздер. Белоруссиялық Ванганың аудармашыларының арқасында оның тірі кезінде жұлдызнама белгілеріне жасаған жұлдыз жорамалын қазақ тіліне аудардық. 2020 жылға арналған бұл жұлдыз жорамал барлық адам үшін жеке және жұмысына қатысты маңызды дүниелерді сипаттайды. Бұл жыл қарама-қайшылықтарға толы жыл. Көптеген көріпкелдер бұл жылды шешуші жыл деп санайды. Адамзаттың өмірі және олардың өмірге деген көзқарастары толығымен өзгермек. Бұл өмірдің маңызды дүниелеріне тікелей әсер етеді. Вангада бұл 2020 жылды трансформация жылы деп айтып кеткен. Бұл жыл көптеген адамдарды өзгеруіне және өсу жолындағы тактикасын жақсартуға мәжбүрлейтін болады. Ванга жейдің болжамдарынан жұлдызнама белгілерінің өкілдері мына нәрселерді біле алады. Бұл жыл қандай жыл болады? Қандай оқиғалардан қашып құтыла алмайсыз? Қауіптерден қалай құтылуға болады? Мүмкіндіктерді қалай жіберіп алмауға болады? Ең маңызды нәрсе не? Ванганың болжамы. Ванганың 2020 жылға арналған болжамдары 12 болжамнан тұрады. Әрбір болжам, әрбір жұлдызнама белгісінің ерекшелігіне негізделіп жорылған. Алайда балықтар мен тоқты белгілерін жорамалдау күрделірек болған. Ванга бұл жылы орын алатын жылдам өзгерістерді ескерген. Жылдың алғашқы жартысы нағыз сынаққа толы болады. Тағдыр көпті тұлғалық тұрғыда сынайтын болады және артқа шегінбеу барлық үшін маңызды. Өз принциптеріңізден таймауларыңыз қажет. Тек ең жігерлі әрі берік жандар ғана жылдың ортасына дейін еш нәрсесін жоғалтпастан жететін болады. Барлық белгі үшін бұл жыл ерекше жыл болады. Барлық ескі нәрсе өткен уақыттың еншісінде ұмытылып кетпек. Кейбір күтпеген жағдайлар көпшіліктің өмір сүру жағдайының нашарлауына әкеп соғуы мүмкін. Қиыншылықтармен күресу барысында адамдар күшейе түсіп жаңарады. Енді назарларыңызға әрбір жұлдызнама белгісіне арналған жорамалдарды ұсынамыз. Тоқты. Бұл жыл тоқтылар үшін махаббаттан басталады. Ванганың болжамы астрология жайлы болжаммен сәйкес келеді. Тоқтыларды ыстық махаббат немесе сезімнің күшеюі күтеді. Тек бұл белгідегі жандарға жеңілтектік сезімдерден аулақ болуға кеңес береді. Бұл жылғы тоқтылардың ұраны жаман нәрсені аз ойлап, көп жұмыс істеу болмақ. Жұмыс пен демалыстың уақыты тең дәрежеде болуы керек. Сондай-ақ тоқтылар үшін ішкі үйлесімділік, яғни гармонияның рөлі маңызды. Сонымен қатар Ванганың тоқтыларға айтқан сөзі: «Өзіңіздің жаныңыз қалайтын нәрсені жасайтын уақыт келді. Бұл табыса келмегенімен сіздің рухани жаныңыздың демалуына пайдасын тигізеді», деді. Жұмысыңыздағы қиыншылықтар жоғарылаумен ауысып отырады. Тынбай еңбектенетін тоқтылар басшылардың көңілінен шықпақ. Ал өзін артық шығындардан тия білгендер жақсы капитал жинай біледі. Тек бір қауіп. Бұл организмді шектен тыс жұмыспен аямау. Сондықтан да денсаулыққа көбірек көңіл бөліңіз. Торпақ. Екінші жұлдызнама белгісіне қатысты жорамал жайлы болмақ. Торпақ жыл бойы жұмыс жасайтын кеңістігін жайландырып, тұратын үйін қоршаумен болады. Кез келген орын алатын өзгерістер торпақтар үшін жайлы болмақ. Торпақтар жоғары лауазымға қол жеткізе алады. Бұл жағдайда жұмыстағы жауапкершіліктің артуына байланысты жеке өмірге аз уақыт бөлінуі мүмкін. Бұл белгідегі жандарға жұмыс пен жеке өмір арасындағы балансты бұзбауға кеңес береді.
Торпақ белгісіндегі әйелдер жақсы жұмыс, немесе сенімді серіктестер табалады. Егер денсаулықты күту шараларын уақытылы жасап тұрар болса, биылғы жылы торпақ белгісіндегі жандар ауыра қоймайды. Егіздер 2020 жылы егіздер белгісіндегі жандар кез келген жаңа бастамаларда жақсы деген қолдауларға ие болады. Ванга егіздерге жанына жақын жұмысты тауып, сол жұмысынан жақсы табыстар табады деп уәде береді. Тек егіздердің жеке өміріндегі жағдайлар сәл күрделірек болуы ықтимал. Себебі егіздерге бұл жылы тым көп жұмыс атқаруға тура келеді. Сол себепті жеке өміріне, жақындарына аз уақыт бөлуі мүмкін. Сондықтан да екі жақтың да көңілін қалдырмас үшін егіздерге дер кезінде демалып тұруды ұмытпау керек. Бұл белгідегі жандар демалу немесе өкпе органдарына байланысты ауруларға шалдығуы мүмкін. Сондықтан да салқын ауа райында жылы киініп, шомылу немесе жасанды желдеткіш секілді нәрселерден абай болу керек. Сонымен қатар иммундық жүйені күшейтетін шараларды да уақытылы жасағаныңыз дұрыс. Шаян. Шаяндар үшін бұл жол тынымсыз және күрделі болмақ. Проблемалар бірінші айдан ақ басталады. Бұл белгідегі жандарды өткен уақыттың жүгі басатын болады. Көңіл күйдің жиі өзгеруі мен шамадан тыс шаршаулар байқалады. Жиі болатын стресстердің салдарынан шаяндарда депрессия жиі орын алуы мүмкін. Көріпкелдің айтуы бойынша бұл проблемалар анау айтқандай күрделі емес. Егер оларға мән бермейтін болсаңыз, сол проблемалар сіз үшін ауыр болмайды да. Шаяндардың жеке өмірі үйлесімділікте өтеді. Бұрыннан қарым-қатынастағы жандарды тұрақтылық күтуде. Өміріңізге қатысты маңызды шешімдерді жаздың аяғында немесе күздің басында қабылдауыңызға болады. Егер басы бос шаяндар осы уақытта үйленетін болса, өмірінің барлық тұрғысында жақсы өзгерістер орын алмақ. Арыстан. Арыстан бұл жылы көпшіліктің ортасында болады. Бұл жылы үйреншікті жағдайлардан шығуға мүмкіндік бар. Ванганың болжамдары жорамалдармен бірігіп мұналарды білдіреді. Тынымсыз еңбектену жоғарғы лауазымға қол жеткізуге мүмкіндік береді. Жақсы серіктестерді жолықтыру. Егер қарым-қатынастарыңыз шегіне жетсе, айырылысу. Тынымсыз еңбек пен бейнеттің зейнеті, яғни демалыс. Ванга арыстан белгісіндегі жандарға 2020 жылдың көктем мезгілінің ортасында келетін маңызды хабар бұл белгідегі жандардың өмірін түбегейлі өзгертеді дейді. Ал осы жылдың қыркүйек айы мен қазан айлары арыстандар үшін жемісті кезең болмақ. Ал жылдың соңғы айын жақсы демалысқа немесе келер жылға жоспар құруға арнағаныңыз жөн. Бикеш. Бикештер бұл жылы өздерінің ең батыл жоспарларын жүзеге асыралады. Алайда сәттілікке жету үшін ең алдымен өткен уақытта жасаған қателіктерден сабақ ала біліп, барлық нәрсені саралап, ой елегінен жақсылап өткізу керек. Бұл жылы бикештер өздерінің жағдайларын жақсарта алады. Жеке өмірлері барынша сәтті болмақ. Бұл жылдың қожайыны тышқан бекештердің жеке өміріне келгенде тым қатал мінезін жұмсартатын болады. Бекешке сау болу үшін жақсылап демалуды ұмытпау керек. Дұрыс күн тәртібі мен уақытылы үзіліс белгілі мерзімдерде болатын аурулардан сақтайды. Ал қаржыны артық шығындарды қысқартудың арқасында ғана жинай аласыз. Таразы. Көріпкелдердің болжамдары таразылардың талантының ашылуымен байланысты болмақ. Бұл үшін таразыларға өздерінің не қалайтындығын жақсылап, нақтылап алған дұрыс. Таразылар қандай өзгеріс орын алса да барлығына да икемді келеді. Жаңа нәрселерді де тез қағып алады. Бұл белгідегі жандарға барынша икемді болып, кейде жол беруді де үйренген дұрыс. Ескі серіктестерден тым көп нәрсені талап етуге де болмайды.
тек нағыз достарыңыз ғана сізге қиын сәтте қол ұшын созады. Ванганың айтуы бойынша, таразалар өздерін іште жеген кейбір нәрселерден құтылады. Осының арқасында ғана қойған мақсаттарына таразылар қол жеткізбек. Сарышаян. Сарышаяндар тек ішкі емес, сонымен қатар сыртқы нәрселердің өзгерістеріне де таңғалатын болады. Олар өздерінің екінші жұбын табалады. Бұл белгідегі жандарға қажетті ақшаның болуы сенімділік сыйлай алады. Ол үшін қол қусырып отырмай, тынымсыз еңбектену қажет. Өзін жаңа нәрседе байқап көретін сарышаяндарды биылғы жылы үлкен жетістіктер күтуде. Жұмыста да, жеке өмірде де тепе-теңдікті сақтау маңызды болмақ. Кейбір дене мүшесі сыр беруі мүмкін. Сол себепті денсаулыққа қажетті күтім жасауды естен шығармаңыз. Мерген. Мергендер бұл жылы айналасын қажетсіз адамдардан тазартуы керек. Тек адал достар мен сенімді серіктестер ғана сәттілікке жетуге себеп бола алады. Өзіңізді күтуге қаржыңызды аямағаныңыз жөн. Сонымен қатар өз ішкі дауысыңызды тыңдай білу сіз үшін маңызды. Ал жеке өміріңіз бұл жылы жақсы үйлесімділікте болмақ. Тауешкі. Бұл жылы тауешкілер саяхаттаумен болмақ. Тек жолында қажетті адамдарды кезіктіре алса, кірісін ұлғайта алады. Тауешкінің қаржысы өзіне жыл бойы жететін болады. Тек жеке өмірінде қиыншылықтар болуы мүмкін. Оларды тек төзімдірек бола білсеңіз ғана жеңе аласыз. Суқұйғыш. Егер суқұйғыштар ескі проблемаларын шешпесе, жаңа сәттіліктерден олардың үміттенбегені дұрыс. Өткен күндердің жүктері алдыңыздан түбі шығатын болады. Ванганың айтуы бойынша, жаңа жетістіктерге жету үшін өткен уақытта жасаған қателіктерді түсіне біліп, олардың көзін бір жола жою қажет. Суқұйғыштар сонымен қатар жеке өміріне де лайықты уақыт бөлулері керек. Махаббат хикаяларын өткізетін уақыт келді. Балықтар. Балықтар үшін бұл тышқан жылы сәттіліктерге толы болмақ. Бұл белгідегі жандарды жоғарылау және карьерасында жақсы нәтижелерге жету секілді жағымды өзгерістер күтуде. Бұл жыл балықтардың бойындағы құпия дарындарда шуға қолайлы жыл болмақ. Олар өздерін жақсы қырынан көрсете алады. Махаббат үшін көктемгі айлар және қараша айы қолайлы болмақ. Бұл уақытта өзіңізге лайықты серігіңізді жолықтыра аласыз. Ал балықтардың денсаулығы оларды биылғы жылы алаңдата қоймайды. Ванга алыс болашаққа болжамдар мен жорамалдар қалдырып кеткен әйгілі көріпкел. Жақсы да жаман да жорамалдар алдағы болашаққа дұрыс жоспар құрып, барлық нәрсеге дайын болуға мүмкіндік береді. Құрметті достар, сіздерге амандық, бақыт, молшылық пен тыныштық тілей отырып, бұл шығарымды аяқтаймын. Сіздердің барлықтарыңыз мен үшін қымбатсыздар. Сіздердің әрқайсыңыздың назарларыңызға басымды деп рахметімді айтамын. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.